Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге блогер Сака. Мен сіздерге қазір бір қызық жайтты көрсетемін. Ал біз кеттік, бастаймыз. Сәлеметсіздер ме? Сіздерде бір бургер мен бір самса бар ма? Апай, сіздерде бір бургер мен самса бар ма? Бар болса, беріңізші. А, нормально сөйлей аласыз ба, апай? Сіздерге нормально айтып тұрмын. Апай, сізден нормально сұрап тұр. Ой, апай, айтыңызшы дұрыстап. Ой, кетіңізші. Сізге бір адам сияқты сұрап тұрсақ, сізден кетіңіз бар. Саламатсыздар ма? Сіздерден жаңа заказ алып едім, соның ақшасын әкеліп тастап едім. Ей, тынышталыңдар. Мынау ма? Ма, сенің заказыңды беремін қазір. Ма, ұстап ал. О, рахмет. О, сіздің заказыңыз, алыңыз. Маған тағы да бір алма қосылған сок бар еді ғой, қазір әкеліп тастаймын. Так, навыкада не бар екен? А, міне, әкеліп тастадым. Міне, енді ей, тез бол, тез, айда, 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 айда. Все, достар, сіздермен бірге блогер Сака, аударып отқан Шалем Санжар.